Отандық автопаркты жаңарту үшін елімізде автоөндірістер жаңғыртылып, көліктер көптеп шығарылып жатқаны белгілі. Десе де, бұған қарамастан, көршілес Ресей мен Қырғызстаннан сенімхат бойынша көліктерді сатып әкелу оқиғалары тыйылар емес. Осы ретте біз шеттен әкелінген көліктерге айыппұлдар қалай тағайындалады және салық мәселесі қалай шешілетін жөнінде кеңірек тарқататын боламыз. Ассалаумағалейкум, эфирде Драйв. Бірер жыл бұрын шетелдік номерлермен жүрген жүргізушілер айыппұл дегенді білмейтін. Ресей, Қырғызстан, Белоруссия және Армения елдерінен әкелінген көліктер Қазақстанда уақытша тіркелгендіктен оларға бұндай әкімшілік жаза түрі қолданылмайтын. Бұл мемлекеттермен шекарамыз әлі де ашық. Осы ретте елімізде шетелде тіркелген номерлі көліктер саны да артып барады. Мәселеге сай, қазақстандық жол сақшыларының назары да сол көлік құралдарына түсе бастады. Сейчас с помощью камер сергек, который вот мы... Қазіргі таңда қала бойынша толықтай сергек камералары орнатылған. Олар өткен жылы 15-ші қыркүйекте іске қосылды. Камералар кез келген көлік құралының нөмірін тіркейді. Айта кетері, бұл нөмірлердің бәрі біздің ортақ базада тіркелген. Жол патрульдік полиция қызметкерлерінің бәрі арнайы планшеттермен қамтамасыз етілген. Яғни олар сергек жүйесіне қосылып, көлік нөміріндегі әкімшілік айыппұлдары өтелмеген автомобильдерді анықтай алады. Көлік құралы қазақстандық, Ресей немесе Қырғыз нөмірімен жүрген болса да, деректердің бәрі планшеттен көрініс табады. Кейін жол сақшысы әкімшілік құқық бұзушылыққа жол берген жүргізушілерді тоқтатып ескерту жасайды. Сергек жүйесі шетелдік немесе қазақстандық нөмір деп бөлмейді. Он фиксирует независимо любое транспортное средство. Биылдан бастап әкімшілік кодекске шетелдік номерлерге қатысты тиісті өзгерістер енгізілген. Соған сай, егер автомобиль шетелден әкелінген болса, немесе Қазақстанда қонақта жүрсе де, жол көлік оқиғасы болған жағдайда ол жергілікті жүргізушілермен бірдей жазаға тартылады. Айыппұл рульде отырған азаматқа тағайындалады, яғни сенімхат жазылған тұлғаға рәсімделеді. Уже этот штраф, он не привязан к машине. Айыппұл нақты бір көлік құралына рәсімделмейді. Оны тізгіндейтін жүргізушілер түрлі болғандықтан және олар көбінесе сенімхатпен жүргендіктен әкімшілік айыппұл нақты тізгінде болған азаматқа жазылады. Ол тұлға мемлекет алдындағы қарызын 30 тәулік ішінде өтеуі тиіс. Ал айыппұл төленбеген жағдайда әкімшілік іс сот орындаушыларына жолданады. Соңғысы көлік құралын тәркілеу, банктегі есепшотын бұғаттау секілді шара қолданып, тиісті іс қозғайды. Материалдар айыппұл көлемі толық өтелгенше сот орындаушысында болады. И этот материал находится у судебного исполнителя, как уже исполнительное производство, до полного погашения административного штрафа. Шетелдік номерлі автомобильдерге Қазақстанда көлік салығы қарастырылмағаны белгілі. Десе де бұндай жүргізушілер ел аумағында қатынау үшін міндетті түрде сақтандыру полисін рәсімдеулері тиіс. Соңғы шарт орындалмаса, тиісті айыппұл тағайындалатын болады. Жол көлік апаты болған жағдайдың өзінде де шетелдік номерлер әкімшілік полиция базасында тіркелетіндіктен оқиға орнынан жасырынып кету мүмкін болмайды. Все машины, которые возятся, они обязательно страхуются, как на общих основаниях. Шетелдік көліктер Қазақстан шекарасынан өткен кезде міндетті түрде сақтандыру полисін рәсімдеулері тиіс. Бұл талап әкімшілік кодексте нақты жазылған. Жол көлік оқиғасы болған жағдайда қос тарапқа бірдей жауапкершілік жүктеледі. Ал кімдікі бұрыс, кімдікі дұрыс екенін сот шешеді. Соңғы органның үкімі шыққаннан кейін зардап шеккен тарапқа сақтандыру компаниясы тиісті өтемақысын төлейді. Бұл шарттың бәрі әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексте көрсетілген.
Жол-көлік ережелерін бұзу фактілерін тіркейтін жүйе тек Астана мен Алматы қалаларында ғана емес, өзге шаһарларда да жақсы жұмыс істейді. Өңірлерде де заманға сай бейне бақылау камералары мен көлік нөпірін қадағалайтын озық технологиялар орнатылған. Сондықтан номер белгісінің түсі мен сандар шрифтінің өзгешілігі жол-патрульдік полиция қызметкерлеріне еш қиындық туғызбайды. Шетелдік көліктерге Қазақстанда салық салынбайды деп айттық. Десе де бұл автомобильдерді өз аттарына тіркегісі келетін азаматтар да баршылық. Бұндай жағдайда мемлекеттік кірістер комитеті алдымен көлік құралының тарихын тексеріп, көршілердегі әріптестермен байланыс арқылы автомобильдің салықтық қарызы жоқ екенін анықтайды. Те лица, которые заезжают. Автомобильдің салық есебі нақты жүргізушінің мойнында. Көлік құралы шекарадан өткен сайын оның төленген төленбегені тексеріледі. Айта кетері Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттерден есепте тұрған автомобильдерге біздің елдің аумағында салықтың жүктемелері қарастырылмаған. Они, естественно, не являются плательщиками налога на транспорт в Республике Казахстан. Мәскеу автосалон аясында франциялық Рено компаниясы немістің BMW X4 моделіне бәсеке тудыратын Аркан атты жаңа модельмен таныстырды. Бұл әзірге көліктің концепт үлгісі болып саналады. Сериялық модельдер келер жылы жинала бастайды деп жоспарланып отыр. Айта кетері, оның формасы концепт үлгіден өзгешелеу болады. Автомобильдің атауына тоқталсақ, оның мағынасы латын тілінен аударғанда «Копия, сыр» дегенді білдіреді. Аркана моделі Реноның Дастер, Каптюр және Логан мен Сандера модельдері жиналатын ортақ базада құрастырылады. Купенің ұзындығы 4,5 метрге тең болады. Бұл көрсеткіш, мәселен, Дастердікіне қарағанда 200 мм-ге артық. Өндірушілердің мәліметінше, Аркана 4 жетекті жүріс бөлігімен қамтылады. Қозғалтқыш секілді өзге техникалық жабдықтарының мүмкіндіктері жақын бірер айда жарияланады. Ford компаниясы жүру ұзақтығы зор электромобиль әзірлеп жатыр. Бұл туралы өндіріс ошағының баспасөз қызметі жариялады. Ол көлік 2020 жылы жарық көреді. Ал 2022 жылға қарай америкалық компанияның модельдер қатарында 16 электрокар болады деп күтіледі. Ford-тың электротехнологияларына жауапты маман Даррен Палмердің сөзінше 2 жылдан кейін конвейерден шығатын электромобильдің бағасы қол жетімді тіпті арзан болады. Сондай-ақ кроссовер үлгілері де жарық көреді. Соңғысы батареяның бір қуатымен 480 шақырым жолда жүріп өте алатын болады. Ал салон іші толықтай сенсорлық жүйе және үлкен форматты дисплейлермен қамтылады, дейді Ford-тық мамандар. Автомобильдің өзге техникалық мүмкіндіктері жөніндегі ақпарат әлі копия болып қалып отыр. Жол жүрісі туралы кодекске тағы қандай өзгерістер енгізілетіні туралы алдағы бағдарламаларымызда тағы да кеңірек тарқатып айтатын боламыз. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман, Хабар 24 арнасынан драйвті өткізіп алмаңыздар. Жолда абай болыңыздар.